Ассалаумағалейкум, ағайын! Қалайсыздар? Жағдай жақсы ма? Мен Түркістан облысы, Келес ауданы, Ақтөбе ауылдық округі, Ақжар елді мекеніндемін. Қазір Келесті қазып жатқан карьерді көріп қалдым, соны көрсетейін. Құрметті мынау прокурор мырзалар, мына жерде қазір мынау Келес, Келестің суы азайған қазір. Осы жақта маған тұрғындар жағынан өте көп жалобы түседі, өтініштер түседі. Өзіміздің белсенділер бар аудандағы, солардың да айтуымен осы жаққа осындай заңсыз карьер қазу жүріп жатыр деген ақпараттар келіп түседі. Соның қазір дәп түп үстінен қазір, дәл қазір түсіп тұрмын. Біздің ауданда, жалпы біздің ауданда заңды карьер жоқ. Маған ақпаратты берген мынау берген ақпаратына сәйкес айтып отырмын: бізде тіркелген заңды карьер жоқ, бірақ бізде қазір қазып жатыр. Міне, қазір көрсетемін. Құрметті прокурор мырза, міне, міне, көрдіңіз ба қазып жатқандығын? Прямо қазып жатыр, міне, міне, прямо басына түсіп тұрмыз. Шағалды алып жатыр, әне, көрдіңіздер ма қалай қазып жатыр? Мынау Келес өзені. Мынау қазып жатқанын көрдіңіздер ма? Постоянно осы жерден қазады екен. Содан кейін қалай бұл Келес өзені қалай осылай кеңейіп кетпейді, қалай мынандай жардар пайда болмайды? Мынаның тек қазуының арқасында осының барлығы. Міне, кім айналысады бұнымен, кім айналысады? Мына бір бала кетіп барады қазір, соны айтады ау, бізді көріп қойды ау, қазір тоқтатады ау ананы. Міне, қазып жатыр, нақты қазып жатыр, міне. Кім жауап береді осыған қазір? Мынаны тез арада құды андай қылып, анықтап, егесін анықтап, тоқтатуды сұранам. Құрметті прокурор мырзалар, мынау естіп отырған Келес ауданының прокуроры Нұрлан Ешенқұл мырза, мынаны тоқтатуыңызды сұранам. Мынаны сразу штрафстоянкаге қамап, мына техниканы және штрафын салып, айыппұлын салып, мынандай нәрселерді істеген үшін, осылай карьер заңсыз тас қазған үшін заңды шарасын көрсеңіз. Бұл бірінші рет емес. Осы жерде белсенділер күнде қадағалайды, күнде ескертіп айтқан, ескертіп айтылыпты, бірақ әлі де қазып жатыр. Міне, көрдіңіздер ме қалай қазып? Қазір тоқтады, ана біреу айтты ананы. Қазір, міне, заңды қазып жатыр. Заңды қазады дейді, заңды карьер жоқ біздің ауданда. Маған берген ақпарат бойынша заңды карьер жоқ, а бірақ бұлар қазып жатыр. Міне, шығып жатыр қазір. Ана жерде бір бала қазір көріп қойды, міне, тартып шығарып жатыр енді, әне. Шығып жатыр, әне. Кім жауап береді? Бұл біздің Келес ауданда жоқ деп еді ғой карьер, карьер жоқ деп еді ғой. Міне, карьер қазып жатқан карьер, міне, шағал жинап жатыр, әне, нақты жинап. Мына күннен өзімді андай қыла алмаймын қазір, мына нақты жинап тұр, мына, көрдіңіздер ма? Міне, қанша жинап қойды уже. Не деген сұмдық бұл? Келес аудан, мына анау бала соны айтып кетті. Қазір мынау шығып жатыр енді, көрдіңіздер ма? Қазір полицияға звондаймыз, қазір анықтаймыз бәрін. Қазір мен полицияға звондаймын. Сәл сеть нашарлау мына жер, бірақ сонда да полицияға звондаймын. Бірінші прямо прокуратураға звондаймын, ген прокуратураға звондаймын. Міне, 115-ке звондап жатырмын қазір. Олай болмайды ғой бұл. Сәлеметсіз бе? Сіз бас прокуратураның колл орталығына қоңырау шалып тұрсыз. Здравствуйте. Вы позвонили в колл-центр Генеральной прокуратуры. Қазақ тілін таңдау үшін бірді басыңыз. Бірді бастым. Для выбора русского. Егер сіз прокуратура қызметіне қатысты мәселелер бойынша хабарлассаңыз, бірді басыңыз. Егер сіз қызмет көрсету сапасын бағалау мақсатында әңгіме жазылады. Заңсыз карьер біздің ауданда жұмыс жасап жатыр да. Мынау қазір енді операторға жіберіп жіберді. Қанша уақыт күтетінін білмеймін, бірақ қазір анықтайтын боламыз. 115-ке. Қазір түсу оңай емес сияқты. 102-ге звондай салайын сразу. Фиксация болсын. Қазір 102. Кет, 102-ге звондаймыз. Біз Келес ауданында Келес өзенін қазуға жалпы қарсымыз. Жалпы қарсымыз. 102 ма? 102 ма? 102? Полиция ма? Ау? Алдына ма? 02. Неге 9? Алдына 9 сере ма не бұл жерде? 91 02 дейді. Алдына 9 сере ма бұл жерде? Неге? Қазір звондап жатырмыз полицияға. Мына онша көрінбей жатыр да мынау. Полиция ала ма екен? Полиция алмады. Полиция алмады. Полиция алмады. Әйбек, қабылдап жіберші дейді. Қазір кім? Ержан, басқа уақытта. Қазір полициямен сөйлесіп алайын. Полицияға звондап жатырмын, алмай жатыр. Ана, карьер кетіп бара жатыр. Анау карьер кетіп бара жатыр уже. Міне, бағанағы мен айтқан карьер уже кетіп бара жатыр, әне. Көрдіңіздер ма? Біздің түсіргенімізді көріп қойды. Көріп қойды, сөйтіп кетіп бара жатыр. Сіз кім хабарлады анаған, е? Кім хабарлады? Неге кеп тоқтағанын бәрі көреді. А. Қазір анықтаймыз. Алмай жатыр. 102 алмай ма не сонда бұл жерде? 102 алмайды ғой, қарасаңшы. 9 102 ма? Міне, 9 102 теріп жатырмын. 102-ге звондап жатырмын, бірақ бармай жатыр, полицияға звондадым. Күтіп барады, тастай жіберіп жатыр. Тікелей несі бар ғой? Участковый нөмірі бар ма? Отделдің өзінің тікелей нөмірі бар менде. Звондаңызшы онда отделге. Беріңізші маған. 102 бармайды ғой мына жер, қызық қой. Нақты фактіні анықтап тұрмыз. Ана қашып кетіп қалды анау. Қазір ол жерден өтеді ма, өтпей ма, құдай біледі. Осы жерден шыға ма? Не, ол шықпайды. Міне, 102-ге төртінші рет звондап жатырмын. Тастай жіберіп жатыр. Міне. 102 тастай жіберіп жатыр. Міне. Жарайды, 102-ті доғарамыз. 115-ке звондаймыз. Прокуратураға, ген прокуратураға звондаймыз. Оға дейін мен ген прокуратураға звондаға дейін, алған дейін сесін көрсетіп жіберейін. Сіз бас прокуратура, егер сіз прокуратура А. қызмет көрсету сапасын бағалау мақсатында әңгіме жазылады. Сөйлесу ұзақтығы 306 АЗО. Қазіргі таңда барлық операторлар бос емес. Өтінемін, оператордың жауабын күтіңіз. Мынау Ақжар елді мекеніндегі көпір. Көпір. Қазір көпірдің маңайындамын. Су азайған. Міне.